Осы жаңа қорғанда не өндіріледі? Ауыз толтырып айтатындай қандай тауарлар шығарылуда? Әріптесім Гүлей Әшекова осы сауалға жауап іздеген еді. Зер салайық. Жаңа қорғанда не өндіріледі деген сауалымызға ең бірінші жүгері сусыны деген жауапты алдық. Бұл Әбділлә шаруа қожалығы. Жүгері өсіріп, одан кәусар сусынын шығаруда. Цехта күніне 800 литр сусын әзірленеді екен. Басқа да жұмысымыз бар, бұл жүгерімен айналысатын. Бұдан басқа ажағында цехтар бар. Ол жаңағыдай ұнығып жүреді, жаңағыдай түйеді, сондай нелер бар. Соларға да пайдаланамыз ғой, тек бұдан басқа емес. Бұл жерде негізі бұл насих өзі 2 тонналыққа 1,5-2 тонна шығарады. Неге? Күніне. Енді сол толық қуатымен өңдеп шығаруға болады да, егер шикізат болса. Биыл 100 гектар жерге жүгері егілген. Өндіріс көлемін ұлғайтуға қолбайлау болып отырған мәселелер бар дейді цех басшысы. Осы ыстыққа байланысты, ауа райына байланысты көп нелер сапасыз болып қалды шикізат. Енді оны өзіміз өндіруге тура келіп тұр да, өзінің шарттарымен, технологиясымен қай уақытта егу керек, қай уақытта суару керек деген сияқты сол мәселеге өзіміз айналысып жатырмыз қазір шикізат өндіру мәселесімен. Биылден шикізатқа тәуелді болмасақ егер ол жұмысымыз алға жақсы жүріп кетеді деген ойдамыз қазір. Ал Шолпан Жәдігерқызы жылыжайда қияр баптап өсіреді. Сонымен қатар көпбалалы ана 2021 жылы дәретхана қағазын шығаратын құрылғы сатып алған. Қазір жаңақорғандық деп аталатын өнімімен таныла бастапты. Кәсіпкерлердің қазір ынтасына қарай енді бетбұрыс бар қазір өндіріске, өңдеуге. Кеше жаңағы осы айтып туалет бумагын өзі тағы бір кез кәсіпкерге ертең өтініш беріп жатыр. Бізде молочный цехты өңдеуге осы бір кооператив алғысы келіп тұр. Мысалы сондай жобаларға біз көп қолдау көрсетеміз. Аудандағы ерекше кәсіпорынның бірі полистирол бетон өндірсе. Айына 35 мың дана полистирол бетон блоктарын өндіретін кәсіпорын 4 адамды жұмыспен қамтып отыр. Бұл негізі әкемнің ойына келген зат. Бұл өзіміз үй салмақшы болып не қылғанбыз ғой. Алматы облысынан таптық, ол бізге қымбат түскендіктен. Не себепті өзімізге ашпақшы, ашпақ болмағанымыз сол себепті. Жалпы полистирол бетон өнімі көпқабатты және жеке сектордағы үй салуға таптырмайтын құрылыс материалы. Бұл бетонмен қаланған үйдің қабырғасы тез жабылады. Ұзындығы 60, биіктігі 30, ені 20 сантиметр. Өлшемі қомақты болса да салмағы бар болғаны 15 келіні құрайды екен. Полистирол бетон материалының бағасы газоблок пен пеноблоктан арзан. Сондықтан бұл өнімге деген сұраныс күннен күнге артып келеді дейді кәсіпкер. Бір данасы 17 кірпішті ауыстырады, 2,5 шалқалокты ауыстырады. Бір полистирол блогы бұл, если су басқан жағдайда 5% су ылғалдықты өткізеді. Одан артық өткізбейді. Бұның пайдасы сол 5%. Если өртесеңіз де тоже сондай. Өртеген жағдайда оның бәріне мысалы эксперимент жасалған. Жаңақорғанда жиһаз өндірісі де өрістеп келеді. Аядай ғана бөлмеден басталған бұл өндіріс бүгінде шағын цехқа айналып, ауыл жастары жұмыс істеуде. Заманауи үлгіде жиһаз өндіруге ниетті жастар арнайы курстардан өтіп, әлеуметтік желі арқылы ас үй жатын бөлме жиһаздарын Шымкент, Алматы қалаларына өткізіп жүр. Қазір менде өзіммен қосқанда 7 адам жұмыс істейді. 6 адамға 6 адамды жұмыспен қамтып отырмын. 3 бригадам бар. 3 мастер, 3 помощник. Қазір олардың 2 бригада Шымкентте. Біз осы басы Жаңақорған ауданы болса, шеті Алматыға дейін жасаймыз. Алматы, Тараз, Шымкент, Түркістан бар, мына жақта Қызылорда бар. Барлығын қамтамасыз етіп отыр. Бұл Жаңақорғандағы кәсіпкерлік нысандардың бір парасы ғана. Жалпы оңтүстік ауданда 7000-нан аса кәсіпкер тіркелген. Оның ішінде жастардың үлесі басым. Олардың әрқайсысы кемінде 4 адамды жұмыспен қамтып отыр. Гүлей Әшекова, Ғалымжан Қожақов, Аслан Мұзарап, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.